Қала келбетін сәулеттендіруде мұнайшылардың еңбегі зор болды. Бірлестік жанынан құрылған құрылыс монтаж басқармалары облыс орталығындағы әрбір кәсіпшіліктегі ескі барақ үйлерді құлатып, орындарына көп қабатты және жеке отбасыларға ыңғайлы үйлер тұрғызды. Сөйтіп, Атырау қаласы маңында барлаушы геологтар мен бұрғышылар қалашығы бой көтерді. Олар бұл күнде Ақжар геолог деп аталатын үлкен елді мекендер. Сөйтіп аз уақытта 223269 шаршы метр көлеміндегі тұрғын үй, 3 орта мектеп, бірнеше балалар комбинаты, клуб, сауда, тамақтану орындары ашылды. Азық-түлік қорын жасау, ауыл шаруашылығы өнімдерін өсіру үшін көптеген бағыттағы қосалқы шаруашылықтар құрылды. Ыңғайсыздық тудырмас үшін мұнайшы бұрғышылардың өндірістік базасы, бұрғылау жұмыстары басқармасы, сақтау, қойма орындары, жөндеу механикалық шеберханалар, құрастырылмалық құрылыс материалдарын шығаратын цехтар қала сыртына орналастырылып жасақталды. Осыған орай қала мен жұмысшы кенттеріндегі коммуналдық қамту қызметі өсті, көлік жолдары жақсарды. Әсіресе мына мұнайшылардың Атырау қаласының дамуына, әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан мұнайшылар қауымында үлкен әрі біздің басшыларымыз бар. Ол Бөлекбай Сағынғали 1971 жылдан 1986 жылға дейін емді басқарды. 20-ға жоқ мұнай кен орындарын ашты. 10-ға жоқ мұнай көкжиектерін расширение дейді, соны кеңейтті. Екі бұрғылау управлениесі, ПУБР, АУБР дейтін бұрғылау управлениесін ашты. Тампонажный контора, вышка монтажный контора деп айтамыз. Сосын трест эмбанев, геофизика дедік. Осылардың бәрін ашуына үлкен еңбек сіңірген Сағынғали. Енді бұлай айту керек, Бөлекбай Сағынғалиевич, осылардың бәрін ашқанда бұлар тек қана ойлап қалмаймыз, бұл тек қана Атырау облысының мұнайлы аудандарының мұнай өндіру үшін, қазу үшін. Бұл мекемелердің құрамында құрылыс бөлімдері болды, құрылысшылар болды. Олар өздерінің қолдарына келгенше, мысалы, қалада үйлер салды. Ал осы мекемелерді отбасыларын, семьяларын бір жерге жинақтау, бір жерден бір поселкі салу керек болды. Сондықтан осы Сағынғали ағамыз қоймай жүріп, өзі араласып жүріп, сонау қаланың сыртындағы Ақжар поселкісін салды. Ақжар поселкісі. Қазіргі Ақжар поселкісі үлкен поселк, бұнда мұнайшылар тұрады. Маңғыстау деңгейдегі мұнайшылар сонау Дастордан, Байшонастан, Ескенеден дейміз, осылардың бәрін атап өтуге болады. Осылар деген мұнайшылар сонда үй алып, тұрақтап, семьялар сонда, балалары, немерелері осы үлкен қазір поселкі айналып отыр. Сонымен қатар манағы мұнайдың болашағы жастарда екен ұққан Бөлекбай Сағынғалиев, мынау сол кезде ЧСЗ-дің политехнический институт дейтін болды ғой, бүкіл аталық. Сонда манағы соның мына сырттай оқылатын бөлімін ашты, филиалын ашты. Соған өзі шоу жүр. Енді бұл аз болғандай бүкіл сона шоу жүріп сол политехнический институтты мынаға Атырау мұнай газ институты именно Атырауда болу керек. Осыны оқылу керек жастар деп сол шауып жүріп өзі қаржы тауып шығарып осы институттың зданиясын оның ғимаратын салуға жұмыстан. Ғимарат салынып сонда политехнический институт салынды, факультет ашылды, Азаттық көшесінің бойында бұрын Ленин көшесі деп аталды. Осы арада үйлер салу осылардың күшімен жасалды. Басқармадан құрылған тіресі МНФ строй болды. МНФ строй тіресі. Міне осы мекеме үлкен жұмыс атқарды. Бұл мысалы қазір айту керек, напамятьті айтуға болады. Мысалы Дина Нұрпейісов атындағы мұнайшылар мәдениет сарайы. Бұл 32-ші жылы іске қосылған мәдениет сарайы. Алайда осыны қайтадан өңдеу, қайтадан жарақтандыру міне осы жұмысты сол мұнайшылардың күшімен атқарды.
bizler yılına 10-15 bin kvadrat metre jeri tapsırıp durduk. Atrauda da ülken 1000 kvadrat beremiz. Bunda da bir строительный управление болду специально. Каждый разведкана обеспечить ет. Мысалы мына торговый центрдин айланасындагы пятиэтажканын алдын баарын биз салдык. Улица Лаза дейди, улица Корпусная дейди. Вот солардагы пятиэтажканын баарын өзүбүз салдык. Последний техника менен. Барлыгы да железобетонный применением. Столярные изделия класстан на высшем уровне, качественные. Кептирилген. Сондай-сондай жағдайларды саздап айтады. Полынып, половой доске төселіп, ол өздерді ленеліп, аз ғой әді, химияның өспеген уақыты жерді беруіне байланысты. Жағы специалды отвод земельный участок береді ғой өзі. Мына жерде мынандай салынады, мына жерде мынандай салынады деп. Мысалы, поселок геологты специалды отвод земельный участок, жаңа архитектор айтып кетті ғой әді. Осылардың контролінде жерді бөліп береді, жерді бөліп. Сосын біз генплан составит етеміз, ол генпланды бұларға қараттырамыз, сосын бұлар өтірет етіп береді. Содан біз отступление жасауға правымыз жоқ. Вот. Сосын жылмазын сол участок, әр көше барлығы есептелген, барлығы квадратурсы, объемы барлығы белгілі, ешкім оған қол соғуға правасы жоқ. 20-шы ғасырда адамзат баласы қарышты дамыған кезде түрлі қиыншылықтардың болғаны анық. Өткен ғасыр революция, ашаршылық, Ұлы Отан соғысы, соғыстан кейінгі қиын кезеңдер, КСРО-ның ыдырауы, КОКП-тың тарауы және Қазақстанның тәуелсіздік алуы секілді түрлі тарихи оқиғаларға толы болды. Тәуелсіздік алғашқы жылдары тың өзгерістердің негізгі салмағы кеңес заманында дүниеге келіп, еңбекке араласқан әрі саяси шыңдалған аға буынға түсті. Экономикалық реформа тек енді тәуелсіздік алып жатқан ұлттық мемлекеттік. Оның кешегі саяси орталықтандыру тұсында әбден қағажу көрген түс бұл. Өйткені түпкілікті халық өмірлік мүдделерін қанағаттандыра алмай, қоңторғай отырған жерде кез келген реформа үшін басты шарт боп табылатын қоғамдық жарастық ахуалын орнатуға жетеді. Елде жарастықты реформа кеңістігіне айналдыру көпұлтты қауымның барша құрамдас бөліктерінің басты парызы болды. Шынын айту керек, Конституция Қазақстанның 93 жылы ғана қабылданды. Одан бұрын советтік заманның несінен администрациялық неге көшудің өзі. Осылай-осылай жүріп атқан өмірде біздің тек ойлағанымыз осы қаламызбен облысымыз, мысалы халық сөмізгілдегі жағдай өте нашар болғасын, солардың жағдайын ойлау, солардың қанын тоқ болсын, мысалы манағы бюджеттік қаражаттың басқа жаққа кетіп қалмай медицина оқу жүйесіне балаларға жұмсалсын деген ой ғана бізді мазалап жүрді. Егер де қаражат болмай жатса, тек қана бюджеттік бюджетке қарап отырғанда, мысалы қазіргідегідей инвесторлар келіп, мысалы жер қойнауынан алынған мұнай, басқа да нелерді сатып, соларды неге жұмсау дейтін тіпті ойымызды да болған жоқ. Оның себебі біз бағанағы жоспарлау плановый система дейді, соған үйреніп қалған, бізге жоғарыдан қандай не бөлінеді деп. Ал сол бір 5-6 жылдың ішінде мысалға жоспарлау түгіл халыққа пенсия беру, бағанағы көпбалалы семьяның балалардың несін өтеу, мысалға ақшаларын тағы сондай нелерден басқаға ештеңе жұмсай алмадық. 1990 жылы жалпы ауданы 1703 гектар жерді құрайтын бұрынғы Балықшы ауданы қалаға қосылды. Осыған сай тұтастай Атырау қаласының шекарасы әкімшілік аумақтық құрылымы да өзгерді. Сол кездері құрамына 5 елді мекен, яғни Балықшы поселкісі, Ақжайық, Водников, Көгарна және Құрсай ауылдары енетін аумақтың жалпы тұрғындар саны 27877 адам болды. Сол кезде енді Қазақстан бойынша сондай бір не болып кетті ғой. Ана райондарды қысқартындар, азайтындар,
Сол кезде балыкшы енді үлкен ауданға я соны әкеліп қалаға қосты. Қаланың сол кезде бюджетін көбейткен жоқ. Ана 400 бе 500 бе миллиондай балықшына ақшасы бар. Депутаттармен сессияға барып қаланы істейді енді. Не істейм? Мен немен жұмыс істеймін я? Енді бұл кездегі жұмыстар мына осын қирап қалмасын деп барызатты ұстауға. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік алғаннан кейін алғашқы елдердің бірі болып, КСРО кеңістігінде жүргізілген жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға өту мақсатын көздеді. Ол үшін ең алдымен барлық тауарлар мен қызметтердің бағасын жаңартып, мемлекеттің меншігін жекешелендіру қажет еді. Ал нарықтық экономикада еркін баға мен жекеменшіксіз даму қиын процесі екені белгілі. Сөйгенде жекешелендіру болды я. Біздер осыт мына шошып кеттік, мына аптектердің бәрін аяқтан қағаз келді. Аптектердің бәрін беріңдер. Ойбай мына аптектермен не болып қалады ертең? Мына дәріні қайдан алатын кісілер? Я, ал жекешелендіру мына қолынан келмейтін біреу алады. Я, оны басқа үйге жауып тастайды ертең аптектер. Сосын жайлап-жайлап жаңағы центральный аптектерді жаппай, или жаңа мына заправкалар жекешелендіріңдер деп қағаз келді. Бұл бір айдың ішінде. Мә, бензин қайдан алады олар? Ертең заправкалар жабылып қала ма? Үш айдың ішінде мына ЖКК нелерінің бәрін жабыңдар, КСК қалыптар. Жақсы. А бірақ та оның бәрін құру жеңіл емес. Ол ана кісілер жинау керек, я мына кісілер кіре ме анда. Сонда маған әкім айтқан, мына Қазақстан бойынша біздер жаңағы мен таратпаймын. ЖКО, ЖКК таратпаймын, ананы құрмаймын, мен таратпаймын. Ана правительствода уже ертеңгі селекторда біздерден сұрайды ғой. Мен айтамын, мен алып тастасаңыз алып тастаңдар, бірақ ананы құрғаннан кейін таратамын. Сондай нелер болып жүрді. Осындай қиындықтарға қарамастан ондаған жылдар ішінде қаламызда халық шаруашылығы үшін маңызды өндірістік, өнеркәсіптік нысандармен қатар сауда орындары мен орталықтары, көптеген әлеуметтік нысандар, көп қабатты тұрғын үйлер, жаңа мөлтек аудандар бой көтерді. 1991 жылдың 4 қазанында халық депутаттары Гурьев қалалық кеңесі облыс орталығын Атырау қаласы деп атау туралы шешім қабылдады. Бірінші істейтін жұмысым сол Гурьевті алып сап, қазақшаға оңыз келді Атырау яғни деп. Сосын артынан мына қалаға басшы болғаннан кейін мына ойлана бастадық қой сосын. Сол мезгілде 570-тің үстінде мекеме болды. Солардың басшыларын шақырып алып, қазақтар сендер осы не ойлап жатсыңдар? Ал оны тек қана ауыстыра қою заңға да сыймайды, неге де болмайды. Ал біз ол үшін манағы айтқан референдум, я бірдеме сондай не өткізуіміз керек. Референдум өткізу деген бірталай қаражат. Сосын жеңіл жағыменен манағы неге юристтермен ақылдасып жалпы жиналыс өткізіп, сол жиналыстың протоколдарын алғызып, қаттамасын. Енді административный метод бола ма, неме айтып, сол мекеменің 70%-ның үстінен бұнағыдай қаттама алып алдық. Соған қарсы қолдаймыз деген. Сосын сессия жинап жіберіп, октябрьдің 91 жылы сессияда қабылдадық қой. Ол мезгілде 70-тің үстінде депутат қалалық кеңестік. Соның 70%-ға жақыны қолдап дауыс берді. Әрине ол мезгілде бағана айтып отқан құрымның өзінің ішінде де халықтың ішінде де әртүрлі нелер қазір жасатын ештеңесі жоқ. Қазақ орыс дейміз, уральский казаки. Талай нелерді бұрып алып кететін солар қарсы болғаны рас. Қазіргі әкімшілік
Soymezgilde sessiye ötüp atkanda Mostun üstünde sonun aynı arasında kalıp lozungumen turdu. Onu alın ala bolcap bizler pedinstitutumuz geldi. Pedinstitutun studentlerini çıkarıp onların kollarına lozungu verip Atırau, Atırau деп скандировать етіп тұрды. Міне осында осында қиындығы болды. Осылайша 1991 жылы қазанның 9-ы күні 21-ші шақырылған сессияның 9-ші отырысында Гурьев облысы мен қаласын Атырау етіп өзгерту туралы шешім қабылданды. Бүгінде Атырау қаласының құрылғанына 380 жыл өтсе, қаланың Атырау атауын алғанына 29 жыл. 1993 жылы 6 сәуірде Теңіз Шевройл компаниясы құрылды. Теңіз ауданына Құрманғазы есімі берілді. 1997 жылы Атырау ТСК іске қосылды. Ракуш ауылында тұңғыш рет бекіре өсіретін зауыт ашылды. 2000 жылы 5 мамырда орталық мешіт пайдалануға берілді. 2003 жылы 42-те орталық Махамбет Исатай алаңы пайдалануға берілді. Аспанмен таласқан зәулімде әсем ғимараттар бірінен соң бірі бойын тіктеп, қаланың атын алысқа танытты. Қаншама білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет және спорт нысандары салынып, халықтың игілігіне берілді. Тәуелсіздік жылдарының жемісі еді бұл.